Достар, білесіңдер ме? Жүрегім бір қуаныштың боларын сезіп келе жатыр. Ауылдан шыққалы мұндай сөзді бірінші рет айтуым. Иә, ауылдан шыққалы не бір күтпеген оқиғаларға тап болдық қой. Енді осы егеу құйрықпен болған шайқас біздің қауіпті оқиғалардың соңы сияқты көрініп тұр. Мақтабас, аузыңа май, астыңа ойыншық тай. Өсіп қойшы. Достар, сөйінші, мен үйіміздің шатырын көріп тұрмын. Қане, қайсы? Кеттік, соңымнан еріңдер. Неге кірмей тұрмыз? Біздің үй емес. Қалайша, әскер басы шатырын тауып еді ғой. Шатыры бірдей болғандықтан шатасыппын. Біздің үйіміз жоқ. Үйімізді енді таптық па деп ойлап едім. Достар, көңіл күйді түсіруге әлі ерте. Әне, көлігіміз кетіп барады. Достар, мынау біздің көлігіміз. Достар, бізде енді мұндай мүмкіндік болмауы мүмкін. Кеттік, көлікке мінсек міндік, болмаса артына жабыссақ та бір амалын жасап үйге жетейік. Кетіп барады, не істейміз? Тезірек, ана тақтайға мінейік, әйтпесе көліктен айырылып қаламыз. Тездет, бұл соңғы мүмкіндік болуы мүмкін. Ай, қанша қаласам да, аяғым бастырар емес, енді қайттым. Достар, қане, менен ұстаңдар, осы мен жетіп аламыз. Жүк салғыштың ашылғаны мұндай сәтті болар ма? Сейік! Қалай болар екен? Көздегендеріне жете алар ма екен? Алақай, бұл күнге де жеттік ау. Қуанышымда шек жоқ, таяғымның ауырғанын да ұмытып кеттім ғой. Бүгін Алуаның туған күні екен. Жағымды тосын сый жасайтын болдық. Алақай! Алуа көгілдір түсті ұната бермеуші, бұл сыйлықты ұната қояр ма екен? Ұнатпаса, әкесі ауыстырып берер. Туған күні болған соң, сыйлықты да ұнатса, көңіл күйі көтеріліп қалады ғой. Сосын бізді де көргеніне бақытты болады. Енді не істеуіміз керек, ханшайым? Ең әуелі көлік тоқтаған кезде, үйіміздің қайда екенін жаттап алайық.
Сосын соңғы дүкенге барып, көгілдір көйлектің орнына қызғыл түсті көйлекті алып, үйге келеміз. Ойшықтар!